Жеңісті жаңалық. Хабар 24 арнасының ресми веб-сайты YouTube әлеуметтік желісінің арнайы жүлдесін жеңіп алды. Ресми марапаттау Алматыда өткен бейне бәйге фестивалінде бар сән салтанатымен өтті. Еліміздегі танымал блогерлер мен жастардың басын қосқан байқау екінші мәрте өткізіліп отыр. Оған әрбір бейне блог жүргізіп, YouTube арнасына жүктеуші кез келген адам қатысуға мүмкіндік алды. Байқауға әлеуметтік автоблог, салалық сараптама, әзіл оспақ, музыка мен тағам әзірлеу тақырыбындағы бейнелер қатысты. Ал үздік жаңалықтар сайты байқауында Хабар 24 арнасы YouTube желісінің күміс жүлдесімен марапатталды. Бір жылда арна жаңалықтарын сайт арқылы іздеп көрушілердің саны 2 есеге ұлғайған. Күніне 100-ден астам видеоматериал салынады YouTube-ке. Сол себептен қазір міне осындай марапат алып жатырмыз YouTube-тен. 200 мыңнан асты бізге жазылушылар біздің каналға. Әрине, кім соңғы ақпараттар легінен қағыс қалғысы келмейді, сол кісілер біздің арнамызда жазылулы.